Assalamu alaikum kurmetli körermen. K+ telearnası bugün arnaya telemarafonun bastaydı. Biz bugün tikeli eferde online rejimde jumıs isteyimiz. Studiyada özlerinizbe birge әріптесім Әсел Лемжанова және мен Дәнеш Байболатов. Мы приветствуем всех, кто настроился на телеканал К+. Сейчас же на Удене 11:15 и в Астане 12:15 мы открываем телемарафон в прямом эфире, посвященный годовщине трагических событий в Жанаудене. В студии для вас работают Данеш Байбулатов и Асель Имжанов. Конечно, сегодня особенный день. Казахстан отмечает День независимости. В 1991 году была подписана декларация о суверенитете республики, и Казахстан – последняя страна, которая вышла из состава Советского Союза. Өкінішке орай, 1990-ның 16-сы тәуелсіздік күні қазақ елі үшін бірегей датаға айналмайтын секілді. Алаш баласы арман еткен тәуелсіздік жарияланды. Дегенмен Алматыда әрілікқа өз көсемі деп ұрандатқан 1986 жылдың оқиғасына қатысушылар үшін бұл күннің қалдырған өз сызаты бар. Былтырғы Жаңаөзен оқиғасынан кейін бұл күнмен бірге тағы бір ақтаңдақ жамалды. Ровно год назад, 16 декабря 2011 года, когда вся страна отмечала 20-летие независимости Казахстана, в нефтяном городке Жанаудене Мангистауской области полицейские открыли огонь по безоружным людям. Это стало итогом самой длительной забастовки в Казахстане. Нефтяники производственного филиала РД «Казмунайгаз» и «Уземмунайгаз» на протяжении 7 месяцев стояли на площади независимости в Жанаудене, требуя восстановления справедливой зарплаты. В тот день, по официальным данным, были убиты 16 человек и более 100 раненых. Еще один человек погиб на станции. Власти Казахстана поставили точку в деле о столкновениях в Жанаудене. Осуждены 34 нефтяника, 5 полицейских, несколько должностных лиц, ряд оппозиционных деятелей, наложен запрет на трансляцию и тираж независимых СМИ. Но есть те, кто продолжает искать ответственных за расстрел в Жанаудене, те, кто не согласен с официальными данными. В первую очередь, это, конечно, родственники погибших и раненых. Мы пригласили в нашу студию очевидцев жанаузенских событий. Впереди вас ждет беседа с ними и с другими гостями прямо в прямом эфире. Специальные репортажи. Кроме того, мы напоминаем, что каждый час мы будем начинать с выпуска новостей, также на двух языках, с прямыми включениями из разных точек страны, где сегодня вспоминают трагические события в Жанаудене, и также расскажем, с каким настроением в Казахстане отмечают День независимости. А для того, чтобы отправить свои вопросы и комментарии, вам необходимо найти в соцсетях Facebook и Twitter страницу телеканала К+, адрес которого вы видите на своих экранах. А сейчас мы предлагаем посмотреть фильм телеканала К+, о том, как начался нефтяной бум в Мангистауской области и чем он завершился. Тәуелсіздігіміздің 20 жылдық мерекесі жасасын. Қазақстанның тәуелсіздігі мәңгілік болсын. Еліміз бақытты болсын. Біздің ұрпақ болашаққа елімізді бұдан да үлкен биіктерге жеткізетін болсын. Народ 6 дней уже стоит, никто из руководства наши требования не хочет исполнить. Наши уже конституционные права нарушаются. Жалақы мәселесі шешілмеді.
Документы показали о том, что там нет нарушений трудового законодательства. Минимальный стандарт оплаты труда соблюдается. Есть на свете нечто более высокое, то, что мы называем Богом, и однажды он накажет их за то, что они себе позволяют столь бесчеловечное отношение к нашим мигрантам. В общем, нас здесь заочно осудили, приговорили, нам только осталось вот здесь вот поставить и расстрелять все. Ни один работодатель к нам не пришел, ни один. Если молчишь и получаешь, что они дают, то мы бараны, да? Если мы только начинаем за свои права там говорить, опять же, вот эти, про зарплату, то мы зачинщики. На самом деле, почему не выйдет к людям, почему не скажет, почему не услышит боль жен, детей, матерей? Шынтық айтатын жолында кетіп қалды деп ойлаймын. متقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليكم من أملاك ربكم Уголовные дела возбуждены. Нас преследуют, гоняют. КНБ, прокуратура, ГУВД. 8 июля что с нами сделали? Кто дал право этому ОМОНу переворачивать казаны, когда люди садаха давали? Кто это дал право? Это все незаконно. Это все незаконно. Стоим на рабочий рынок. Аркахмада, Ильбуласка, Таргуна, Жирот, Бандусар, Кого другой? Да что это рабочий? А не надо, а я ну за Павайсиндар, вот ладно. Мы на Ельце тоже. А Ельце? Ниги Павайсиндар, а? Колды за ней, вот ладно, колды за ней. Она мы с Павайсиндаром, орган на адам, силовой мы, она ларимызды. Мы щитили, мульк пала юрика усында. Я казак бузгул, а казак пала, масыгын баптам за жилы. Да? Бәрі дұрсыз. Шығай болмайды, болмайды. Ала юрик пала, ұрсыз. Мен тұрмаймын неге? Тұрамын мен еңбегі тапын сұрайын, құқым бар бар. Екі жұмыс жасын. Оңға жазып мекемелерге. Мирос екпеді жазып екі жұмысын. Жоқ, бізі алдайды. Қашан қаланамыз? Қарапайым қалды. Әңгімені бастамастан бұрын дұрыс жүргізілуім керек. Бағында да 26 жылы майда таңертең барып жатып алдыңдар. Не керек еді ондай нәрсе? Наемные бандиты поджигают дома. Избивать и убивать активистами членов их семей. В
думайте, убивают. Біздерді сондай жолмен, қорқытумен, үркітумен, адамдарымызды өлтірумен, психологиялық түрлі шабуылдармен, атумен бұлар бізді сонда түсіндірмек болды. Бұл жалғыз бізге емес жігіттер. Бүкіл Қазақстанның жұмысы тауына бұлар осында ескерту жасап отыр біз арқылы. Енді үлкен мереке емес пе? Енді ол үлкен мереке. Соны тойлау керек жігіттер. Тойлау керек. Басқа жер түсірсейші ба? Басқа жер түсір ба? Алдым, алдым. Алдым. Шолына қойдым. Еше кетпеңіз деймін жерде. Түсіріп атағандар. Алдым камераңызды. Алдым камераңызды. Осыдан неше жылдардан бері осы жерде ағаш егіліп жатыр. Бәрі шет жақтарға тігілді. Бұл біздерге жасалып отқан провокация. Осылар қашанғы шыдап тұрады. Осылар ортаға шығып өздері бастасын деп істеп отқан істе ойлаймын. Біз ондай арандатушы адамдар емеспіз. Бар болғаны біз өзіміздің еңбек ақы. Соның ішінде де қайтадан жұмысқа алу талап етіп тұрған азаматтар. Кейбір машиналар әлі құралмайды, түсіре алмай тұр үйлерін. Себебі деген білмей қалған олар келген кезде мына жерде адамдар осы уақытқа шейін тұрған. Енді біз соны айтамын. Баршайш бар, баршайш. Сен шаруаң ба шын? Баршайш шын. Енді сөйлейін. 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 Айтайын, не істеп тұрсың? Мен қатысым жоқ істерсеге. Оны нағыз болады. Арамызға жіберген провокацияның бірі осы міне. Ешкім емес, мен қарапайым адаммын осы жерде. Қарапайым, бәріміз қарапайым. Мен милиция болып осы жерде жұмыс жасамаймын. Осы жерде халықтың арасында атын медет. Камераға түсірмей ақ қой, қарапайым адаммын, ештерсеге қатысым жоқ. Гарантия беремін. Мен гарантия. Қандай гарантия беремін? Еш кімге болмайды. Мен гарантия беремін. Мен айтам, мен гарантия беремін. Еш кімге де болмайды. Ағаши тігілеп, ағаши ашылады. Соған бәріміз сол ағашын дәм алып киеміз. Ойлайсың ба жүрек әнімен сахнада Венера Жолмұхамбетова Я вижу сегодня для Казахстана главные права и свободы. Это...
всем дать работу, всем дать хорошо поесть, одеться и хорошо жить. Үкімет жоқ Қазақстанда. Это был фильм телеканала К+. Мы обязательно повторим его в эфире, но уже в русской версии. Следите за нашим эфиром. Я напоминаю, что это телемарафон в прямом эфире телеканала К+. Сегодня мы вспоминаем трагические события в Жанаузене от 16 декабря 2011. И сейчас время вещания на казахском языке. Я продолжу свою работу через 3 часа. Сейчас я передаю слово моему коллеге Данешу Вайбулатову. Данеш, все в семье. Рахмет, Асель. 16-19 Ханды Кырымға дейінгі кезең туралы қазір менің әріптесім Қасым Аманжолы айтады. Біз бүгін Жаңаөзен оқиғасының түп себебі не болды? Қарусыз адамдарға оқ атуға кім бұйрық берді? Неге билік қайғылы оқиғаның алдын алмады? Жаңаөзен қасіретінің салдары мен сабағы қандай деген сұрақтарға жауап іздеп көреміз. Осы оқиғаға байланысты бүгінгі эфирде арнайы дайындалған фильмдер мен студия қонақтарымен әңгімені назарларыңызға ұсынатын боламыз. Студияда қонақтарыммен жаңа айтып өткенімдей әріптесім Қасым Аманжолы таныстырады. Қасым. Рахмет, Дәнеш, Әсел. Армысыздар, біз тікелей эфирдегі өзіміздің жұмысымызды арғай жалғастырамыз. Қазір мен сіздерге бүгін біз күні бойы көрсететін тікелей эфирде сіздерге тарататын ток-шоулардың тақырыптарын айтып өтейін. Алдымен біз Жаңаөзен оқиғасына не себеп деген тақырыптан бастамақпыз. Одан кейін қанды қырғын деп аталатын арнайы бөлік бар. Одан кейін біз қуғын сүргін деп аталатын тақырыпта ток-шоуымызды жалғастырамыз. Алдымен қазір мына бірінші бөлікке келген қонақтармен таныстырып өтейін. Мұнайшы Нұрлыбек Нұрғалиев, саясаткер Жасарал Қуаншалин, қоғам белсендісі Нұрияш Әбдірайымова, ақын Оларбек Байтайлақ, адвокат Абзал Құспан және журналист Өркен Жоямерген. Армысыздар, сіздердің осы студияға келіп, қазір ортамызға пікірлеріңізді бөлісуге келгендеріңіз үшін үлкен рахмет айтқым келеді. Өйткені дәл осы жерге келу, осы студиядан мына Жаңаөзен оқиғасының шындығын айтуға тәуекел ету, бұл үлкен азаматтықтың, үлкен кісіліктің белгісі. Себебі біз біраз қонақтар шақырдық, оларды айыптаудан аулақпыз, бірақ ол қонақтарымыз әртүрлі себептермен келе алмай қалды. Оның бас себебі өздеріңізді жақсы білесіздер. Негізінен Қазақстанның арнайы қызмет орындары, құпия қызмет орындары, күшті құрылымдар оларға қысым жасады. Отбасылық жағынан, тағы жұмыс жағынан, сондықтан оларды келтірмеудің барлық әрекетін жасап бақты. Ал сіздердің осы жерге осылай тәуекел етіп келулеріңізге үлкен ішкі бір азаматтық жігерлеріңіз қызмет еткен шығар деп ойлаймын. Сондықтан алдымен сіздерге рахмет айтқым келеді. Сіздерге көп көп рахмет. Бірінші ток-шоуымыздың тақырыбын жаңа айтқанымдай Жаңаөзен оқиғасына не себеп деп алдық. Енді алдымен бір сұрақ қойып көрейікші, өзімізге сұрақ қойып көрейік. Бір жылдың ішінде көптеген дүйені ойландыңыздар. Жалпы Жаңаөзен оқиғасына не себеп болды? Бір ауыз сөзбен бір түйіндеп айтатын бір сөз іштеріңізде жиналған шығар мүмкін. Жасар аға, сізден бастайықшы. Әлбетте, бір жыл аз уақыт емес, бұл айрықша жыл болды. Сондықтан Жаңаөзен қанды қасірет жөнінде ойланбаған, ол жөнінде өзінің пікірін түймеген азамат жоқ шығар. Бізде сол сияқты, мен өз басым айқын пікірдемін. Жаңаөзен қасіретіне себеп болған бірден бір билік деп есептеймін мен. Өйткені Жаңаөзен бұл әншейін ғана бір тұрмыстық я басқа қақтығыс емес, күрделі әлеуметтік саяси уақиға. Оның ар жағында осы біздің биліктің халыққа қарсы саясат жатыр. 20 жыл бойы Қазақстанды, халқымызды билеп төстеп тонап келе жатырған биліктің саясатының айқын көрінісі және дәлелі ретінде мен осы Жаңаөзенді атаймын әр кезде. Яғни биліктің жасаған саясаты, иә, халықтың жағдайын шешудің орнына сырттан келген инвестордың жағдайын шешу, сосын жұмыс берушілердің билікпен ауызжаласқан байшыкештердің жағдайын шешу осы қасіретке алып келді. Мұнайшылардың талаптарын құлақ асып, сол талаптарды орындап жөніменен жағдай жасаудың орнына еңбекшілерге бұл билік ақыр аяғында
жеті ай бойы тұрған мұнайшыларды мансұқтап, олардың бүкіл айтқан әңгімесін, талаптарын түгел керек қылмай, ақыр аяғында сол ереуілді тоқтату үшін және де халықты сондай өз пікірін білдіріп шыққан үшін жазалау мақсатында басқа күн емес тәуелсіздік күні халыққа қарсы оқ жаудырып қанды қасап жасады. Сондықтан әлбетте мұнайшылар ереуіліне де себеп болған, ол ереуілдің осындай қанды қырғынмен аяқталуына да себеп болған тікелей кінәлі ол біздің халыққа қарсы диктаторлық қанды қол режим Назарбаев бастаған. Онда қазір ортамызда осы студияда жаңа өзіңіз айтып тұрған жеті ай бойғы ереуілді де бүкіл қанды қырғын оқиғанды көзімен көріп ішінде болған мұнайшы азамат отыр, Нұрғали мырза, сіз өз пікіріңізді айтсаңыз, жалпы не себеп болды осы жаңаөзен оқиғасының туындауына? Бір жинақталған бір пікіріңіз бар ма ішкі? Жаңаөзен оқиғасына пікірімді айтатын болсам, мен бұл мұнайшылардың әлеуметтік жағдайы мен және де еңбек дауының уақытында шешілмегендігі осындайға әкеліп соқтырды. Әу баста мұнайшыларда бір агрессиялық көңіл күй болған жоқ қой оларда, иә? Қалай болды олар мысалы? Жай ғана еңбек дауы, өз талаптарын қойды, әлеуметтік жалақы мәселелерін көтерді. Солай болдыңыздар ғой? Солай болды. Әлде бір қақтығысты бір сіздер болжау жағдайы болды ма өздеріңіз мысалы? Жоқ, біздерде мұнайшылардың жағдайын айтатын болсам, сол еңбек дауынан басталды. Сол жеті айдың ішінде ешқандай бұзақылық, ешқандай бір жерде сындырып, өртеп, ондай ешқандай болған жоқ. Болған жоқ. Барлығы тәртіпті өз жерінде кәдімгі таза тұрды солар. Онда Нұрияш Әбдірайымова, Нұрияш апай, сізде түгелдей бұл оқиғаны басынан аяқ көрдіңіз. Ақтауда тұрсаңыз да жаңаөзенге мұнайшылардың ортасына, Ақтаудағы болып жатқан ереуілдердің ішіне барып келіп жүрдіңіздер. Ақжаулықты аналар деген үлкен ұйымдарыңыз болды. Ана ретінде, әйел ретінде осы мұнайшы азаматтардың бір септесіп, олар мұңын мұңдап жоғын жоқтадыңыздар. Сіздің ойыңызша қалай? Не себеп болды? Не себеп болды? Осындай трагедияға жетудің жолы қалай болды? Біріншіден мына мұнайшылардың өздерінің еңбек ақыларын даулап шығуының өзі осы биліктегілердің мына мұнайшы қарапайым жұмысшы халыққа дұрыс қарамауынан. Әлеуметтік тұрмыстық жағдайдың төмендігінен. Бізді қарап отырсаңыз, осы біздің Ақтауда осын жаңаөзенде осын биік-биік үйлер салынып жатыр. Сол биік-биік үйлердің ішінде бір мұнайшының үйі жоқ. Бұл мұнайшылар өздері әділеттік таппағандықтан, жоғарыдағы жұмыс берушілер не қылмағандықтан бұлар шықты әділдік іздеп. Мына біздің Мұхаммед пайғамбарымыздың хадисінде де айтады. Өздерінің ақадал еңбектерін мысалы өзін ақадал еңбектерін дұрыс сұрамағандарды дейді, Алла қалай қолдасын дейді. Менен дұрыс жеткізсаң мағанасы сондай. Бұлар шындығында заң бойынша да дұрыс шыққан еді. Алланың алдында да дұрыс өздерінің еңбек ақысын шығып, құл болмайын деп жағдайын шыққан еді. Сол жеті ай бойы тұрғанда мен осылардың ішінде бастан аяқ жүрмін. Бұлардың алдына бір жұмыс беруші, бір әкім бір ретте келген жоқ. Тек қана бір рет мен өзім ішінде болдым. Бұрынғы әкім, Маңғыстау облысының әкімі Көшербаев тойдан шығып келді. Тойдан шығып келген жағдайының өзі түсінікті. Жаңа көріп отырды. Өзі ол уақытта да кәдімгірей дұрыс жағдайда келген ештеңесі жоқ. Сондықтан бұлар мұнайшылар тұрды. Мұнайшылар бірінші Аллаға, екінші жұмыс берушілерге сенді. Біздің еңбегіміз шығат, айлығымыз, жалақыларымыз дұрыс деп қаралады. Бірақ та бұлардың жұмыс ақыларын дұрыс қарау үшін, ия бір Нұр Отан үлкен қазіргі біздің партиямыз, халықтық партиямыз, ия олардан өкілдер, еле жаңа бізде шығып жатыр ғой, ақсақалдарымыз бар. Сол ақсақалдардың біреуі келіп, бұл мұнайшы жігіттермен ешқайсысы әңгімелесіп сөйлескен ештеңе жоқ. Қайта сырттан қоқан-лоқы көрсетті. Әртүрлі арандатулар, ол туралы айтамыз. Бұл сол сөйтіп тұрған халықты, мұнайшылар
тектен тек кетпейтін болғандықтан әрі біздің Жаңаөзен мұнайшылары халқы и бүткіл қазақ халқын осындай сіз Еңбек тауында олайтын болсаңыз біз басып тастаймыз дегендей биліктің әрекеті. Ал егер де қанды оқиғаны біздің мұнайшылар білген жоқ, мен бастан аяқ жүрдім. Бұлар тағы айта кетейін, бұлар бірінші Аллаға сенді. Әділеттік болады деп. Сондықтан қанды оқиғаға бұлар балашағаларын алып келмеген болады. Бұның бәрін ұйымдастырған билік халықты қол есебінде ұстау үшін. Қазір ортамызда заңгер, адвокат және осы істердің басы қасында жүрген ел ішіне белсеніп шыққан Абзал Құспан отыр. Абзал, сіз енді заңдық тұрғыда бұл мұнайшылардың ереуілін қанды оқиғаға дейінгі кезеңіне қандай сипаттама берер едіңіз? Олардың еңбек дауы қаншалықты заң аясында болды? Шынымен олардың егер заң бұзған жағдайда енді биліктің қоқан-лоққы көрсетуіне қандай да бір себептерге олар барып қойды ма? Мұнайшылардың ісіне сіз бе сырт көз ретінде, заңгер ретінде қандай баға бересіз? Мен әрине осы оқиғаның басынан бастап сырт көз ретінде де және іштей араласқан азамат ретінде өзімдік бір пікірім қалыптасты. Ол пікірім мынадай. Жаңа халыққа қарсы саясат ұстанған деген бақты пікірлер айтылып жатыр. Енді Қазақстанда халық деген ұғымға Қазақстан тұратын 131 ұлттың өкілінің барлығы да кіріп кетеді. Менің бұл жердегі айтатын пікірім бұл қазаққа қарсы ұстанған саясатының жемісі. Қазақ халқы бірыңғай қазақ ұлтынан тұратын азаматтар өздерінің заңды түрде талаптарын биліктің алдында табанды түрде қоя білді және өркениетті тәсілмен бұл талаптарын қоя білді. Заң аясында болды. Заң аясында деп есептеймін. Неге? Егер бұл жағдай Степногорск қаласында, Қарағанды қаласында, басқа да аралас ұлттар тұратын елді мекенде орын алған болса, билік тарапынан бірде бір оқ атылмаған болар еді. Бұл бірыңғай 100% қазақ тұратын жерде орын алуы және осыған ұқсас оқиғалар шаңырақ, бақай оқиғаларын қараңыз. Әр қашан бірыңғай қазақ болатын жерде билік аямайды қазақты. Сондықтан бұл құлдық сана сезімінен арыла алмаған билік басындағылардың өз ұлтына жасаған геноциді деп мен есептеймін. Ал заңдық жағынан қандай баға бересіз? Мысалы, мұнайшылардың жаңағы өз талаптарын қоюы, өз талабын қойғаны үшін олардың барлығының жаппай жұмыстан шығарылып тасталуы. Одан кейінгі мұнайшылардың күндіз-түні бойы жаңағы вахталық тәсілмен бірін-бірі ауыстырып отырып, мысалы ереуілде 7 ай бойы алаңда жатуы, мұның барлығы заңдық тұрғыда қалай, Қазақстан заңдарымен бұл қалай қарастырылған жалпы? Егер заңдық тұрғыдан келетін болсақ, жалпы егер бұл бүгінгі түнде таңда бұл маңызды болатын болса, бұл өзі заң деген мәселенің өзі. Ол енді заңгерлер заңды қалай түсінеді? Қолданыстағы заңның талаптарының дұрыс орындалуы ол әділеттілік деп түсінеді. Бірақ ол заңды шығаратын, ол заңды орындататын, оның орындалуын қадағалайтын бәрі билік қой. Сондықтан бұл жерде қалай болған жағдайда бұл мәселе саясиланады. Бірақ тіпті осы қолданыстағы заңның шеңберінде баға беріп көрейікші. Қолданыстағы заңның ішінде мұнайшылар заңды бұзды ма мысалы? Егер конституциялық тұрғыдан келетін болсақ, ал барлық заңдар ол конституцияға сәйкес болу керек. Иерархиялық тұрғыдан ол ең жоғарғы заңымыз, сол себепті қазақ түрде біз оны ата заң деп айтуымыз тегін емес. Конституциялық тұрғыдан келетін болсақ, азаматтар өздерінің конституциялық еңбекақы ол конституциялық құқыққа жатады, өздерінің конституциялық құқықтарын қорғауға әрекет жасады. Және өркениетті тәсілмен, тағы да айтып айтамын. Бұл мәселеде Ғали Мырзада айтып отыр, бірде бір ағаш сынған жоқ. Осыған байланысты тәртіпсіздік болған жоқ мысалы. Мынадай бір мысал келтіре кетейінші, полицейлер сотында анықталған. Осы сотта біз куә ретінде сол кезде Жаңаөзен қалалық ішкі істер басқармасының бастығы Қожаев деген азаматты сотқа шақыртып оған сұрақтар қойдық. Сол кезде менің тікелей қойған сұрағыма ол кісі жауап берді. 7 ай мерзім ішінде мына жәбірленушілер тарапынан, яғни көтеріліске жаңа сол неге қатысқан, қозғалысқа қатысқан азаматтар тарапынан бірде бір құқық бұзушылық орын алған жоқ деді. Ол ма деді. Олар артынан өздерінің артын сыпырып, тазалап, тіпті қоқысты лақтырып кеткен жағдай болған жоқ деді. Тіпті өздері мойындап отыр дейсіз. Бұны Жаңаөзен қалалық ішкі істер сол кезде басқармасының бастығы Қожаевтың сөзі. Мен сөз айтпай қояйын бұл жерде. Яғни өздері мойындап отыр. Онда бізде қазір ортамызда дәл сол мұнайшылар ереуілін бастан аяқ бақылап, осы біздің эфир арқылы көптеген сюжеттер таратқан журналист бауырларыңыз Өркен отыр. Өркен Мырза, сіз журналист ретінде бақыладыңыз, мұнайшылардың ішінде жүрдіңіз. Қанды оқиғаға дейінгі кезеңдегі мұнайшылардың әрекеті қалай болды? Сіз іштей көрдіңіз ғой мысалы, камера арқылы, сұхбат арқылы олармен араластыңыз. Оларда қандай көңіл күй болды?
bir bülük jasayık, bir kaktağız jasayık degende bir niyetler baykaldı mı? Kalay öyleyiz? 6 ay uakt boyunda men jaң өзенде және Ақтауда мұнайшыларда сіз тұрақты түрде барып келіп жұмыс жасадыңыз. Жұмыс істеп жүрдім. Сонда байқағаным жаңа осы жерде айтылғандай, мұнайшылар тарапынан ешқандай бүлік шығарайық. Жаңағы біреуді атайық, асайық, бүлдірейік, өртейік дегендей ешқандай тәртіпсіздік жасайық деген ештеңе болған жоқ олар. Мен өз көзіммен көрдім. Шынымен жаңа айтып отырғандай, абзал айтып отырғандай, шынымен олар тіпті артын сыпырып кетіп жаңа отырған жерін. Алаңда отырып жаңа тәуелсіздік алаңында сол жерді сыпырып, жуып, жаңа астына жаятын жерін таза ұстады. Басқалар келіп жаңағыдай бір бүлдіріп жатса да олар жаңағы қоқысты өздері аны басқалардың артына жинап жүрді. Айтайын дегенім, мұнайшылардың тарапынан ешқандай бір тәртіпсіздік жасайтындай әр бір ниет, пиғыл ештеңе болған жоқ олардың мен. Ал мына жұмыссыз қалды мұнайшылар, иә, 6-7 ай бойына олар жалақсыз қалды. Компания оларға айлық төлемей қойды. Осы кезеңдегі отбасылардың былай тұрмыс тіршілігі қалай болды? Сіздің көз алдыңызда өтті ғой, осы турада қысқаша айтыңызшы. Тұрмыс тіршілігі әрине төмен болды, өйткені мұнайшылар жұмыссыз қалды. Жалғыз табыс көзінен айырылды. Ол жерде табыс көзінен айырылды. Содан кейін мына Қазмұнайгаз басшылығы мұнайшылар 200 мың, 400 мың теңге көлемінде айлық алады деді ғой. Сондай ақпарат таратты. Одан кейін біз сол жерде осы мұнайшылардан сұрадық, рас па деп. Мынандай мына жерде мына мекемеде істейтін мынандай маман мынандай айлық алады, мысалы 200 мың. Дәл сондай жаңа айтқан категория бойынша адам тауып алып сұрадық. Шетек олар айтады, жоқ дейді, егер біз өліп талып 28 күн бойы жұмысқа шығатын болсақ, осындай айлықты аламыз деді. 180-200 мың теңге көлемінде. Сосын тағы бір нәрсе, қарапайым нәрсе, бұл жайында біздің жігіттер сюжет жасады осы каналда. Ол жақтағы қымбатшылық барлығы жерден әкелініп, мысалға мен сол кезде қарапайым мысал ретінде айтайын. Алматыдан килограммы 150 теңгеге қауынды, ол жақтан 450 теңгеге көрдік. Үш есе баға дейсіз. Үш есе баға. Сондай көкөніс бәрінен. Сондықтан ана 200 мың теңге айлық 28 күн жұмыс істеп мұрнынан қан кетіп тапқан ақшасының өзі ол жерде ондай керемет жақсы емес. Қазір біздің ортамызда Оларбек мырза отыр. Оларбек, сіз басқа біз кәсіби тұрғыда қандай да бір өзіміздің қоғамдық белсенділік мәселесі тұрғысынан бұл Жаңаөзен ісіне белгілі дәрежеде араластық. Біз мысалы журналистер арнайы хабарлар дайындап жатырмыз, арнайы жаңа сюжеттер, ақпараттық дүниелерді таратып отырмыз. Қоғам белсенділері өз тұрғысынан жұмыс жасады. Мұнайшылар оның енді белсенді бел ортасында жүр. Заңгер мысалы Абзал сияқты мырзалар тікелей мұнайшыларды, жәбірленушілерді қорғап жатыр. Ал сіз зиялылар өкілі ретінде қазір ортамызға шақырып отырмыз. Сіз осы Жаңаөзен туралы өлең жазған сирек аз ақындардың бірісіз. Сізден сырт көз ретінде пікіріңізді айтыңызшы, жалпы қалай көрінді сырт қараған кезде мұнайшылардың осындай оқиғасының себебі сізге қалай болып көрінеді? Енді былай, әрбір қазақтың жүрегіне түскен бір ауыр жарақат болды ғой бұл. Кез келген бір өзін жаңағы саналы сезінетін қазақ азаматының ойында, мысалы менің ойымша, бұның енді басқа да себеп салдарлар көп қой. Тағы бір қарапайым зиялылар, ақындар, жазушылар бұны қалай қабылдады, сырт қараған кезде қалай көрінді? Тағы бір бұның бір жаңағы былай көрінгенде, бұл бізге жаңағы тәуелсіздіктен бері 20 жылға жуық уақыт өтті ғой. Сол 20 жыл бойы қорланып, құлданып, жаңа табанға басылып келген, жаңа Абзал мырза айтпақшы, қазақ ұлтының рухының бір сұрапыл бір оянысындай сезілді бізге. Рухтың оянуы, рухтың оянуындай сезілді. Рухтың оянуы дейсіз ғой. Құлдыққа бұдан ары жалғасты, қорлауға, құлдануға, ендігәрі төзе алмайтындай. Ал шыдамының жеткендігіндей. Ақын, әдебиетші, жазушы қауымның осы оқиғаға, қанды оқиғаға дейінгі сылбырлығы дейміз бе, қанды оқиғаға дейінгі өздерін самарқау ұстауы дейміз бе, бұны қалай түсіндірер едіңіз мысалы? Оқиға дейін, оқиға болғаннан кейін рас өлең жазған, бұған араласқан адамдар болды. Ал оқиғаға дейін журналистердің белсенділігі әдебиетшілерден, жазушы ақындардың әлдеқайда жоғары болды. Енді бұл жерде ақын жазушылар, жаңа зиялы қауым, жаңа мәдениет өкілдері бар ғой, енді алдымыздағы ағаларымыз, апаларымыз. Жоқ демейміз, болды. Иә, олардың жаңа жайбасарлығы деп айтуға болады. Олар ойлады, өйткені өздері де жаңағы 20 жылдық құлдықтың несін көргендер.
тепкісінде жаңа чет жағасында көргенде өздері жаңа тәуелсіздіктен кейін қалған мына біздің қазір Назарбаев билігінің тепкісін жаңа біреулерге жасаған қысымын көзімен көргендер олар ойлады ол қашан көтеріле береді қарапайым халыққа басылады біразын түрмеге тоғытады қалғандарын жаңа ақшамен бір түрлі бір биліктен қулықсынды артылған ба соны пайдалана отырып бұл көтерілісті таратып жіберді мысалы ақ жазушы қауым енді барлығы демейік қояйық олар мысалы ойпырмай ұлтым сенің табаныңа кірген шөңге менің маңдайыма кірсін деген сияқты бір үлкен сөздерді айтуға әуес қой неге сол қиналып аш арып ашып арып қиналып жатқан кезде бір ауыз бір аузына су тамызғандай болып бір жанашырлық сөзді айта алмады ақсақалдар орта буын жастар қалай ойлайсыз бұл оқиға дейін ал енді оқиға өткеннен кейін ол үлкен тарихи оқиға тарихи қанды трагедия одан кейін айтуға көбі мәжбүр болды деуге болады қазақ халқы соның ішінде жаңағы мен айтып отырған жаңа мәдениет адамдары жаңа өнердің адамдары көбінесе енді бізде бір былайындай қалыптасқан істен гөрі жаңағы сөзге құрғақ сөзге халық үшін мен мына жерде бар қасылсам басылайын дейді ал шындық жағдай болып жаңағындай жаңа желтоқсан оқиғасы сосын жаңа мысалы жаңаөзен оқиғасындай нағыз халықтың басына бір ауыр күн туған жағдайда олардың жаңағы бес зиялы болса соның төртеуі міндетті түрде үшеуі билік жағына қашады төртіншісі бейтарап қалады бесіншісі шықса шығады шықпаса ода бейтарап өйткені бестен біреу шығатын болса мысалы жазушылар одағында 700 жазушы бар қазір 100-ден аса жазушы олардың бәрі өтірік жаңа 700 жазушы бар дегенге сенбеймін бір ақын жазушылардан жаңа мүшелерден бір 30-40-ын ғана мойындаймын солардың қалғандары санатта жоқ оларға жаңа ұлттың тағдыры ұлттың болашағы оларға бәрібір олардың тек аты шықса болды рахмет ұларбек нұрғали мырза сізге тағы бір сауал қойғым келіп отыр енді мұнайшы деген қауым бұл үлкен еңбектің адамдары сөздің емес істің адамдары күнделікті өнімді өндіріп өзінің нақты жоспарларын орындап шындап келгенде бір халықтың ұлттың мемлекеттің байлығының негізін құрап отырған адамдар осы дүниенің бір оқиғаға дейінгі аралықтағы саясилануын қалай бағалайсыз мысалы сіздер сөзден аулақ адамсыздар ғой былай қарағанда ал 6 ай 7 ай бойы отырған кезде сіздер қалай бір саяси деңгейге жаңағы ұларбек мырза айтқандай рухы оянды дегендей осындай бір сезімдер болды ма сіздерде қалай әрекет болды әңгіме айтасыздар мысалы 6-7 ай бойы отырған кезде бекер отырмайсыздар ғой үнсіз оны мен айтатын болсам 6-7 ай отырып көрсең сосын осындай ешкім ескермей ешкім келіп хабарласпай билік жағынан шешетін адамдар келмейтін болса адамдардың әртүрлі сезім оянады мемлекетке уже билікке қарай теріс қарайтын сезімдер оянады яғни адамдарда бір ішкі бір ояну ағару көп пікірлесуден бір ішкі рухтар оянады дейсіз ғой иә сондықтан сол уақытында барлығын осы оқиғаның барлығы шешілмегендіктен халық мына мұнайшылардың ішінде бірталай жастар да бар ішінде көбінесе осы жастарда сондай оянады себебі бұл дау көпке созылып кеткендіктен рахмет енді мырзалар қазір біздің мына ток шоуымыздың бірінші бөлімінің кіріспесін ғана қазір айтып өттік негізгі бөлім қазір алдыда жаңалықтардан кейін болады сондықтан пікірлерімізді іште жинақтап отырайық арнайы осы жаңаөзен оқиғасы не себепті болды деген тақырыптағы талқылауымызды алда жалғастыратын боламыз дәмеш сөз өзіңізде рахмет қасым жүргізушілер мен эфир қонақтарына сұрақтарыңызды фейсбуктағы және твиттердегі біздің мына экранда көрініп тұрған адрестерге жолдауларыңызға болады сонымен бірге К+ арнасын онлайн режимде сіздердің экрандарыңызда көрініп тұрған адрестермен көруге болады сонымен бірге телемарафон барысында 2012 жылғы желтоқсан оқиғасы кезінде жапа шеккендердің отбасына арнап қаржы жиналады көмек қолын созам дегендерге экранға арнайы есеп шоттарды ұсынып отырмыз